Көктем келіп, қысқы тонды тастап, таза ауада спортпен айналысушылардың қатары көбейді. Әсіресе елордадағы триатлон паркінде ертелігеш жүгірушілердің қарасы көп. Солардың бірі Мұрат Аубәкіров. Ол 12 жасынан бастап жүгірумен шұғылданады. Кәсіби деңгейде айналысып жүргеніне 10 жылдан асқан. Қазіргі таңда триатлон бойынша ұлттық құраманың жаттықтырушысы. Как все знают, да, в триатлон входит. Триатлонда жүгіру өте маңызды. Өйткені жүгіру мәресіздігін кесіп өтетін шешуші кезең. Жалпы жеңіл атлетика, спорт патшасы деп бекер айтылмайды. Жүгіру кезгелген спорттың негізі. Кезгелген спортшы міндетті түрде жаттығу барысында жүгіреді. Жүгірген кезде дененің бүкіл бұлшық еті қимылдайды. Тіпті түрлі ауруларды да емдеуге болады. Елордадағы триатлон паркі спортшылар үшін де, тұрғындар үшін де таптырмас жер. Мұнда жүгіруге, жүруге, велосипед тебуге барлық жағдай жасалған. Бұдан бөлек футбол алаңдары мен дене шынықтыруға арналған құралдар тағы бар. Осы жерге келіп жүргенімізде бір жылдан асты. Біз енді негізінен бұлтыр қыстан әсіресе бізге халыққа қолайлы жері қыста да қолайлы. Қандай емесе сағат 1-2-де де келіп қар жауса да осы қарларын күреп тазалап ашып қояды. Мұны енді бұл жерге келетін адамдар да көп, әсіресе енді кеш жақын жұмыстан түскеннен кейін келетін қызметкерлер көп. Өйткені себебі күнде жұмыста болады да түнгі уақыттарда келіп машықтап жүгіреді, спортпен айналысады. Бәрекелді, тәні саудың жаны сау дейді халқымыз. Таза ауада ағзамыз ғана шынығып қоймай, ойымыз да ретке келеді. Спорт маманы жүгіруді қалай бастаймын деушілерге ең алдымен жай ғана жүруге кеңес береді. Таңертең немесе кешке жүру денені бір қалыпта ұстап, жүрек ауруларының алдын алады. Тренировочной программе бег. Біз осы триатлон паркінде жаттығу жасаймыз. Мұнда жүгіру үшін арнайы рәзіңке төселген. Ол денеге жарақат келтіруден, буындардың ауруынан сақтайды. Таш жолда, бұрчаткаларда көп жүгіруді ұсынбаймын. Жайғана топырақ, шөп үстінде немесе осында рәзіңке төселген арнайы жерлерде жүгірген үшін. Спорттың қай түрінде болмасын, ең қиыны бастау. Ерік жігеріңізді жиып, бастап кетсеңіз болғаны. Біртіндеп әдетке айналады. Кішкентай кезімнен бастап осы жүгіріспен айналыстым. Сол спартакиадаларға ауылдан қатысып отырдым. Районный спартакиада, содан қалаға шығып, содан қаланың спартакиадасына қатысып, орын алып, содан ақырын-ақырын осы марафонға келдім. Жүгіру ешқандай қаражат талап етпейтін, әрі пайдасы мол спорт. Оны кез келген жерде және кез келген уақытта жасай беруге болады. Ең бастысы тоқтап қалмаңыз. Өйткені қозғалыс өмір.